Шымкентте мемлекеттік бағдарламалар аясында ауқымды жобалар қолға алынды. Оларды іске асыру үшін бюджеттен 50 миллиард теңгеден аса қаржы қаралған. Мәселен, биыл ауызсумен қамту бойынша 30 нысанның құрылысы басталған. Оның ішінде Тұран, Шымкент Сити шағын аудандары таза сумен қамту үшін 5 ірі магистральдық суаққылары жобасы іске асырылып жатыр. Жыл соңына қарай қалалықтардың 95% сапалы ауызсумен қамтылатын көрінеді. Атап айтқанда, ауызсу бойынша 30 нысан, кәріз жүйесі бойынша 11 нысан, электр қуаты бойынша 14 нысан, табиғи газ бойынша 8 нысан, жылу бойынша 15 нысан, сейсма нығайту бойынша 12 нысан, инженерлік инфрақұрылым бойынша 16 нысан, абаттандыру бойынша 13 жоба іске асырылуда. Жыл қорытындысымен 68 нысанның құрылыс жұмыстары пайдалануға тапсыру жоспарлануда. Қалған 51 нысанның құрылыс жұмыстары 2021 жылға өтпелі. Сонымен қатар, дәл қазір қаланың табиғи газға тапшылығын толық шешу үшін АГРЭС 3 газ станциясы жобасы іске асыруда. Жылу жүйелерде жаңартылып, тозу деңгейі 38%-ға дейін төмендейді екен. 30 жылға, 40 жылға дейін сонда дәл АГРЭС болатынбыз. Осындай бұнда тапшылық енді 50-40 жылға болмайды. Әрсе бүгін таңда тұрғындар есебінен, өз есебінен газ құбырын тартса, техника шартталмайды. Мемлекет тарапынан істеп жатқан жобаларды іске асырамаймыз. Осының бәрін Шымкент қаласы халқы біліп, бүгінде қомақты қаржы бөлді. Сол қомақты қаржы игеріп, алла бұйыртса, биыл қаланың тұрғындарына осы АГРЭС-ті тапсырамыз. Сала басшылығы жылу беру маусымына дайындық жоспары бекітіліп, бүгінде қызу жұмыстар жүріп жатқан мәлімдеді. Айтуынша, тұтынушыларды жылумен қамтамасыз ететін коммуналдық кәсіпорындардың жөндеу жұмыстары жоспарға сәйкес іске асуда. Мәселен, 3-ші энергоорталық акционерлік қоғамының қысқа маусымға дайындық жұмыстарына бөлінген 648 миллион теңгенің бүгінде 50% игерілген. Мәселен, магистральдық және ішкі орамдық жылу жүйелерінің қысым мен тексеру жұмыстары 94%-ға орындалып үлгерген. Ал орталық жылу қуатына қосылған 1896 көп қабатты тұрғын үйдің бүгінгі таңда 765-і қысқа толық дайын.